Исәнмісіз, тұрудан тұр эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Қорлар яуатын ғына тек ол ақ түгіл күл түсінде. Экология, конечно, чем-то откуда выброс какой. Бұғада тек көрініш мәлі енде табиғат шаяруы ма? Татарстанда қызыл қар яуыр ма? Бұлар қоқында Нияз Рахман. 45 миллион сом кем нәрксесіне кірген. Аукцион был реальный, причем применялся метод тарана. Юл тамғалары хәм шикле келешулер хақында гүзәл әлем бәм. Уятқа қолма бізмә. Білесінен баш аяқ деп, бүтін әйбіріні ескіп кеші дәрежеде шырға тұршылар. Дүния чемпионаты алдыннан бүжәкілерді қорқыныш тудыра. Не ішін Гүлна Сайфединова шул хақта. Ишығаларын шестартмалар, әттуқталыш қам автобус паласыларында қар күрттілері. Бек нашар шестарталар. Икі шатына шестармаған қарлары нехатлік тұрайтып қоя прожесесін деп етеген, ұрша етіп көйім. Не үшін қазан ұранларын тегішінші шестартмалар, әм кім ғайыплі? Айза Шаймарданов текшірді. Оппа қорлар тоғын жерге яудыларын жүрші салаватқа бұ жерді сөзлерін өзгерті башқарыға тұры келмегей. Бұ күнлерді республиканың бірнеше шәхәрінде күл түсіндегі қор түшкен. Башта табиғат Чистай халқын оптырашта қолдыра. Онлары түбен камылыларыны. Түсілі яңғырлар тұрында еш ішітебіз әміне түсілі қор бірінші тапқыр көзетілі. Бірнеше күнілі Комскида да қора қор яуған бола. Экологлардың маңа неде оңатмасы бар? Нияз Рахман шул хақта. Видела. Везде. Бірнеше күнелік еткен қорының бүгінде түсі өзгермеген күл түсінде ол Чистай халқы мұндай халін бірінші тапқыр көре. Шоңада фараздан қала, башқа жауабы жоқ. Экология, конечно, чем-то откуда выброс какой. Сказали, что в Нижнекамс какой-то выброс был. Халықтың Түбенкамаға ишара ясауы жоққа түгел оларда да қор сұры түске кірген башқа райондардан айырмалы боларақ біріншілерден болып. Шахарда яшаушылар мұны бір ұйышманың нефт коксы базасынан көтерілген болуы ықтимал дей. Берді ол ішінен да ашық халде сақлана. Идет прям как дождь. Аларны тиегенде яңғыр кебек яуауыл. Сулау ауырлана, еткірем хазыр. Рейсе Камалетдинова Чубайс Кушаматлетнің фотосын көрсетті желі күнні ол танымаслық болып өзгерді дей. Маңаршы сары ит сұруға әлені. Халық қорқуда сұры қор күші сәлеметлік үшін зиянлы түгілмі? Нефет коксы соқланушы предприятий жетекшілігі мәделерінің терайықны сұры түске кіртуі қақында біле болып шықты. Жалобы нам поступали тоже. Бізге шикаятлар келді өзі енді яқын арада барсында Халит Ешекбез біздің товар зиянлы түгіл. Аның мақсус сертификаты бар. Жел болу себепті ол біраз таралды шол. Экологлар Чистайда да Түбенкамада да қорыны анализға оларға үлгірген енді. Лабораторияда қорыны білгішілер бөлме температурасында тұта, ол мұнда өзінен өзі әрерге тиіш. Хамед әлбетте мұның үшін көп метр уақыт талап етіледі, һәм бары тек шуннан соң ғана енді тамам. Мына шундай суға әйленген мәддәне махсус колбаға салалар. Хамиде 5 күн насы оның нәтижесі белгілі бола. На определение класса опасности. Қорыны текшерге жібердік, қорқыныш бола екен, административ іш қозғатылашақ. Бірнеше күнілік Омск шахарында қора-қор яуа бүтін Россияны шаққаттыры. Мұны солқынлар арқасында хауаға машина хан предприятиялардан шыққан түтіндер йығынтысы ясаған деп аңлаттылар. Хәр сәнәғәт предприятиесінің өз нормалары барды. Экологлар хәзер Түбенкама базасының бұл хәлге қатнашы бармы юқмы икәнлеге ашықлана. Чистай һәм Түбенкама телевидениесе ярдәме белән Нияз Рахман, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Юл тамғалары үшін берілген 45 миллион сом кім нәрксесіндә? Қазанда ялған юл белән бюджет ақшасын үзләштіру фактын ашықлағандар. Жинаят іші Совет районы судында қаралды. Ғайыпланушылар эскәмиясендә әлегә 4 кеше, аның икесе Қазаны башқарма комитеті һәм Совет районы хакимиятеннән. Күз буяғы аукционнар ойыштырып, саллы сумма үзләштіруге кімнәр юл қойған һәм нинди схемадан файдаланалар? Гүзәл Әлимова репортажында. Мында біраз разметлар күренен шәһәрде былай түгел. Илфат Вәлиевнің күні юлда ұза 15 жылдан берлі шофер, шуңа юл тамғаларының қойда бар, ненде урамнарға салынмағанлығын 5 бармаға кібік білем. Разметка бұл көрінмәгәш, яңа рульға отырған кішілерге бек нашар интервал көрінмей. Если даже ДТП произойдет. Әгер алай-былай авария бола қалса да, юл тамғалары ғайыпсіздігіңі дәлелдеу үшін керек бет. Сен өз паласаңда мы, юқ мы, барсы да ашықтан ашық көрсетті. В летний период. Жай башында юл тамғалары жетмеуі өзін бегірек та сездіре, қышын қор қаплы енді оларыны.
Бу юл тамгалары түрелерге де қора тамгасалы 45 миллион сом бюджет ақшасы юғалған. Хазір сот скемесінде 4 кіші. Қозан Башқарма комитеті финанси дересінің муниципаль заказлар бойынша әлікігі бөлік жетекшісі Юрий Синников, Совет райондағы бөлік жетекшісі Денис Воробьев. Текшушілер фаразы бойынша олар бір тізліш компаниясы аша дәулет қозынасынан миллионларны юалар. От лица нескольких аффилированных фирм. Ялған фирмалар ердемінде чиновник хам коммерсантлар іш аукционда да бірук түзіліш ұйышмасының жиңуына ереше. Хазір олар суд қаршына басты. 9.07 была первая цена была подана. И в 9.08 снижение уже происходит на 46%. Мұндай алымны таран деп отылар. Бұ 2015 елда юл тамғалары бойынша өткерілген аукцион. Білгішілер айтуынша, ол күнне қайбір компаниялар бейені бик тестішіре башлай. Олар арасында намуслы ойыншылар да бар кебек. Бұ 2 компания. Тек олар аукционның 2-ші этабында түшіп қала. Эти две компании, они же не подают ни жалобу ФАС. Бұл екі компания аукцион дұрыс өткерілмесе де монополия қызметіне шикаят жазмаған, олардың өздерінде қора есімлікке реестрға кіртмегендер. Барсыда мойланған да жойланған кібік өтіп кеткен. Шушы ұттырған екі фирма, олардың бірсе Гром есімлі, соңырақ юл тамғалары салу бойынша субподрядшы ұйымға әйлене. 43 миллионық болмаса да ішіне ярты бейесіне башқарға ризалашалар. Если бы мы начали бороться, мы бы остались без работы. Эгер бы сутлашып, нерседер испатлап юрген болсак, ишсіз хам ақшасыз қалайды хизметкерлерге түрлерге керек. Сезонлы иш бет, шуна тауыш тынсыз келіштік. Обвиняемые заключали также фиктивные договоры. Гаепленушілер ишнің бір илешін башқардық деп фирма блен ялған келешу тізген. Ақшаны шул рәушлі өзләштірелер. Хақуқ сағындағылар мәғлуметіне қорағанда түрелер олдан оқ юл тамғалары салуны ескі норматив бойынша қиметректен есеплеген. Нәтижеде бәйе 2 тапқырға арта. Текшушілер айтуынша Совет районының бюджеті 18, Вахидов хам Идел бойынықы 15, Киров хам Мәскеу районларынықы 11 миллион сумға юқара. Башқарма комитет текшуі баршында әлігі халге оңлатма беруден бош тартты. Әмі жинайет іші дөамлы болар көрек. Шикле келешулер хам хауадан олынған бейелерге кімнер көз емған ғайыплер соны мәғайынәлі тағын артыр. Бірнеше вазифайы затқа қағылышлы ішіне республиканың текшуі комитетіна тапшырғанлар. Әліге фамилиялар қоталмай. Гүзел Әлімова, Иршат Мұхаметов, Яңағасыр каналы. Башқаланы қор астынан шығар алмайлар, ишығалары шестартылмаған тоқталышлар хам автобус юларыда зур күртілер. Бірнеше күнілік болған күшілі яуын түшім шауқымынан қозан хаман орын алмай. Бүгін урамларын текшіруге шыққан юхиди инспекторлары хам жемағат шүкілері де одым сайын кемшілік топты. Нешін қорыны жин алмайлар, жауаплы түрелер нәрсе қорай. Өзәт Шайварданов бұл сұрауына жетекшілерінің өзіне берді. Ишік алдындағы бүтін қарны мені шулай, балалар майданшығына үйгеннер де құйғаннар. Хәзір балаларға береді ұйнарға бір ненді де ұрын қалмаған бары тек түртішіп күне ұйналсалар. Ең ғажабы әлігі сәйір қәлләр нәк қозан өзәгінде. Зұр қызыл ұрамының 29-ші ай үрті ишік алдында нәк хүкумет қам дәулет советі бинасына ең яқын үртларының бірсінде көзетілі. Бік нашар шестарталар. Мене қорны бір қайда да алып кетмейлер, бұлтырда қыш бойы, яз бойы әреді. Бірнеше күнілік яу бұзған қордан қозан хаман қытыла алмай, айрушы юлларда хәл қатылауылы. Мұнда біз күрәбіз, енді жолыны шестартмағаннар. Қор яуғаннан сұң 6 сағат ішінде жолар шестартыларға тиеш. Неше күн ятам екен? Неше бір-екі атын алып жат атырғандарына әрінді. Бұл қозаның Әбжәлейлов ұрамы ұрам ортасында қор тауы, екі баласалы ел бірге қалған. Мына бұл жақтағы машиналар қойғандар, алар ішке кіріп кеткендердің бірінікі. Бір баласа мұнахатлық кіне қалған. Ана мына бұл екі шатына жиыстырмаған қорлары нехатлық тұра айтып қоя прорежиссиясын деп айтеген, рушай деп қоймын. Ол беті безопасностьқа көпін айты. Шестартылмаған ұрамлар оңда да, солда да. Бізге кемшіліклерінің халық фронт ағзалары білен юхиди уәкілі көрсетті. Мына бұл қазанның өзегі Татарстан ұрамы, әмі бір де өзекке ұқшамаған. Мына мында автобустар жиытырған паласа болады ішінде. Ол қорлен қапланып біткен полностью. Жол тарая, и пробкалар барлыққа келе, айы, бүкілер. Нәтижеде автобустар башқаларының юлына түші, әм шик паласадан ерірге мәжбүрлер. Қиян, өз паласамыздан еріп болмай, шестартмайлар бей. Шулайық автобустар тоқталышқа кіріп жете алмай, жиылған қар күртілер арасынан халық өзі тұрмаша, хәтті бізге шыраған танылған композитор Масуд Имашев та шул хақта етті. Күртілер құмаша олай, атлап шығарға тұра келе. Шестартмейлер деп айтып болмай, шестарталар үлгірмейлер. Из-за этих куч снега приходится углядывать, едет ли автобус. Это как бы не очень удобно. Предписание в администрацию. Сушен нарушенларын бітіру үшін актылар жазабыз енді.
и исполкомга һәм ГИБДДга мөрәҗәгать итәбез. Қазаннан кеше 12 мін тонны қор шығарылған. Жиштыруда 641 ішші, 703 техника жәліп етілген, деп хабар етті Қазан хакимияті. Әмі бұғына башқаланы қордан азат итерге ярдәм етмей көрәмсен. Енді келесі елларда Қазанны еңадан қор басарға мүмкін. Ярты айлық норма яуыр, деп фаразды синоптиклар. Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Еңағасыр каналы. Әлмәт Россия көлем рейтингта лидерлар орасында нефтчілер қоласы шүплеріні ойрым жиу бойынша мақсус рейтингның икінші басқышына көтерілген. Мұны 100 мінгінен орты кіші ешәуші шәхәрлеріні текшіріп Greenpeace қолғары экологик текшірілер компаниясы ашықлаған. Рейтингның бірінші басқышында Мәскәу артындағы Мытищи шәхәрі. Чистолық үшін күрешушілер есімлігінде Қазан да бар, ұзған елден шауыштырғанда башқала 23 басқышқа юғары көтерілген. Әмне шауылы керісінші 64-ке түбен түшкен. Ұзған ел есе әлмет әлігі рейтингқа бүтінлі әлекмеген бұла. Ешегейті бір ел ішінде шымды зұр ұңышқа еріш алғандар. Феруза Мәжитой қызықсынды. Әлмәтті қазір шулай пластик шишені бір жерге пайаланы екінші кәғазны үшінші сауытқа салалар. Контейнерларыны қойуға қолық шулай үшілі башлаған. Шүпні бұлай ойрым жиғач шәхарда шестарап кетті дейлер. Не теряется, не валяется. Юғалмайда, торалмайда, әліккігі көбік юл шитінде де ятмай. Бізге бұлай етіп шүптігінің бір ауырлығы да жоқ. Оңайлай бір болды бұл бізге. Оланың рахметі аусын, экосервисларға. Бүтін контейнер, яңа контейнерларын қойдылар бізге, отдельно макулатураға қойдылар, отдельно пластиковый бутылкаға, полиэтиленарға қойдылар, бек оңайлай бір. Әлметтің түрлі пышмақларында 243 шундай үш бөлекли сауытлар орнаштырғанлар. Бардық микрорайонларда, сәуде нұқталарында, тіп автомобиль юлларында шүплеріні ойрым жию мүмкінлігі бар. Ғымуми күн көріш қолдықлары үшін 1200 евро контейнер болдырғанлар. Мы раздельно собираем не только мусор, но еще и біз әлі шүпнегіне түгіде табиғатқа зиян сол отырған түрі көмешілі йоқтыртқышларыны, батарейларыны мақсус өтілләштіру ұйыштырдық. Ұзған ел бір әлметтенгіне де 3 тонны батарей жиылған. Бұ республика бойынша жиылғанның йоқтысыннан ортығы. Олғы таба планлары зұрдан пластик шеше, яке қолайтса от тапшырушыларға мақсус талон беріп, оның үшін шәхәр велосипедларында бұшлай прокат ұйыштырмақшылар. Бұл қолықны шүпіні ойрым жиырға әттергеш берешек. Greenpeace рейтингінде Татарстан шәхәрләрі үшеу. Әлмет екінші орында Қазан бұйыл 23 басқышқа көтерілген, Шалды ісе 64-ке түбен түшкен. Феруза Мәжитова, Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, Еңағасыр каналы. Бүгін Шаулыда капиталь ремонттан соң бір елі 5 сырқау қайна ашылды. Медицина ешмаларын ұзған елінің жәйінде түзіклендіре башылағанар еді. 40 ел түзіклендіру көрмеген биналарда қазір нендей заман ша мүмкінліклер бар. Сәлеметлік сақылау министрі ремонттан қанағат қалды ба. Руслан Хысындинов шулқақты. Соғыш ветеранары госпиталі Камарты түбегінің 22 районынан қызмет көрсеті. Аны тұлысынша реконструкция әлелер жылылық системісі вентиляция түбе алыштырла. Барлығы мұның үшін 100 миллион сұмнан артық ақша кете. Операциядан соң аурулар стационар итапта деуалана әсіңірақ амбулаторы үште берде соуға. Камы бағалар медицина өзегі де бүгін екінші тапқыр туған күнін белгілеп өтті. Капиталь ремонт бірде 40 ел жасалмаған. Бірде шәһәрдегі барлық медицина учрежденияларында дустана сырқаухана системасы да ғамалда. То, что сделано, я думаю, что сделано на отлично. Шалыда қатын-қыз консультациясында да капиталь ремонт башланды. Қазір шылайық туберкулез диспансерін хам спид өзегінде яңартырға керек. Ең бірінші ратта қойсысын түзіклендіре шәкілер. Бұ бір айдан белгілі болашақ. Разработаны корпоративные стандарты. Тейшілі барлық документларыны қабыл еттік. Қазір техник беремні закашы хам проекатлаушы білен келештіру бара. Шуңа да бұл шуңышлы. Үлкенлер үшін үшлеуші үшінші жылайық екінші хам бешінші балалар сырқауханасы да ремонттан соң пациентларыны қаршылады. Алдағы борыш жаңартылған 10 медицина учреждениесін ашу. Шалы телевидениесі ярдәм белән бірлікте Руслан Хысындинов, Еңағасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тіп шығарылышын қарайсыз алдағы минутларда. Уятқа қолма біз мә? Білесінен баш аяқ деп, бүтін әйбіріні ескіп кешілері еде үшілерге тұршылады. Дүния чемпионаты алдыннан бүжәкілер де қорқыныш тудыра. Не ешен? Гүлнәс Сейфединова шулқақта. Опера һәм классик музыка сүйешілер бүгін Қазанда. Шаляпин фестивалінің ең қызықлы мезгілдерін Нияз Рахман көріп қайтты.
Бүгін Татарстан президенті Рустам Миңнеханов Германияның РМА-РУС компаниясы генерал-директоры Томас Эген Плохер белән ұшырашты. Дүрт еліліқ олман ұйышмасы бізді де өз линейсін бұлдырған еді. Ола бұған мақсус иқтисады зонысында шлейлер, президентлар газ шығару сәнағаты үшін шарлы кранлар жетіштіре. Татарстан хүкумет ертіндағы әңгеме баршында Рустам Миңнеханов хәм Томас Эген Плохер предприятиені өстіру мүмкінліклері турында сөйлешті. Қызмет шарттарын яқшыртудан башлап, зур көлемді товар жетештіруге қадар Түбән Камы ек шиналары заводында капитал ремонттан соң тағын бір күн күріш бөлмесі ашылды. Ол Татнефть компаниясының инвестиция программасы негізінде түзіклендірілді. Түбән Камы ек шиналары заводының жүйе цехында шләуші 360 ират үшін яңартылған күн күріш бөлмесі қолануға тапшырылды. Кейіні шешіні үшін оңайлы шкафлар, яңа душ кабинылары, заводта қызмет қойышыларының күн күріш шартларын яқшырту зор программының бір үліші бұл. Береді ремонт үшілері 2015 елінің декабрінде башланған, әм 8000 квадрат метрдан артық мейданда күн күріш бөлмелері түзіклендірілген. Мұндай ремонт енді әлі біздің көргеніміз жоқ еді, бұл бөлмелері кіргеш. Мында яңа квартира келіп кірген кімсімайын. Татнефть компаниясының шын бизнесі предприятиелерінде күн көріш бөлмелеріне капитал ремонт ұздыру программасы 2012 жылдан ғамәлге ашырыла. Шушы вақыт ішінде Түбән Камы шын, Түбән Камы механика заводы жәмғиятлерінде күн көріш бөлмелері тулысынша ек шынары заводында үліше тәртіпке кетірілген. Ел ақырына қадар тағын 1170 кішіге есепленген күн көріш бөлмесі яңартылашақ. Много чего изменилось. Соңғы елларда іште де шақси тұрмышымда да өзгерішілер болды. Ғойлен балалар бар. Икелелік завод арқылы ипотекаға фатыр алдық. Қызметкерлерінің үш қамкін күріш артларын яқшырту, ялларын ұйыштыру, сәлеметтігін қойғыртуға шын бизнесі предприятиелерінде зұр иқтибар беріле. Соңғы елларда Чулпан медицины дауалау профилактика өзегі, Чайка лагері, Шинник спорт комплексы, башқанелер яңартылған, 2000 ярымнан артық қызметкер тұрақ шартларын яқшыртқан. У нас здесь... Значит, планы. Келешекте де бұл үлкеде үшіні дауам етешек біз барысы да Татнефть компаниясы жетекшілігі ердемі білен ғамәлге ашырыла. Бүгінгі күнде Татнефть компаниясының шын бизнесі предприятиелерінде 8000-нен артық кіші үшілі. Қызметкерлеріні социал яқылауда, оларға болышылық етуде Татнефтінің социал саясатында үстінліклі юнәліш болып тұра. Россия халқы сайлауда актив қатнашырға жинамыны бітін Россия жәмәғатшілік фикірін үйрәні өзәгі өздірған сұраштыру көрсәті. Респондентларының 71% тауыш берге барашақ мұны білдірген. Сайлау яқындағы екшен біде өтсе, сұраштырушыларының 69% Владимир Путин кандидатурысын яқыларға әзір. 7% кіші Павел Грудинин үшін тауыш берешек, Владимир Жириновский үшін 5% текшіру 26-28 ғинварда өздірілген. Социологлар 18 яштен зұррақ 3000 кіші білен телефон ашар алашқан. Мұндай активлық Каждый человек обращается к себе и спрашивает. Егер да сайлауда өз тауышымны бермесем, ил жетекшілігі ішін бейлеу хақуқымда болмас деп ойлы көпләр. Шуңа көрә кіші сайлауларға тілеп бара, өзінің шәхси мінәсәбәтін көрсәтір үшін. Менімше бұл сайлауларда яңа кішілердің, яңа намзатлардың болуы, бұл сайлауларға кішілер тарафынан, ғылыман электорат тарафынан иқтибар жәлеп етті. Россияның ауыл хужалығы министрлығында футбол бойынша дүния чемпионаты уақытында холығара жанжал кубыдан қорқалар енесі саранша келіп футбол қырындағы шеремні ошап бітірген мүмкін екен. Көз алдына кетірдіңіз ме? Бұл яңалықны шояру деп қабыл етерге мәлінде шыннан да бюджетлер уақиғаның емін жіберуге мүмкін ме? Әлі футболның емін олардай жиддірек себеп бар ма? Гүлнәс Сәйфеддинова тыңлады. Бізге бүтін дүниядан келешекләр футбол қырлары ешіл, ә соранша ешіллікні ұратты. Футбол унисы орынға келіп қонмасын. Сіз күләсіз, әбіләсіз мен нешік ұятқа қалашақ біз? Бұл сөзлер кеше бүтін Россия агрономлар кеңешмесінде яңғырады. Залда күләлер әшіғыш ясаушы жидді етіп, түбәклерді саранчаға қошы ішіне орттырыға керек дей. Қыш ұртасында саранча турында шулай зұрдан құбып сейләшір үшін жидді сәбәплер бар мұсың? Әліге бүжеклер үйіқлы етікнәк мұна дүния чемпионаты башланыр алдыннан олар ұяна біддилер. Үйір болып, ерақ ораларыны шыбызарға сәлетлі бүжек нәк мұна футбол қырын үзләп ерір мекен. Бұ теміні бүгін жидді қабыл етушілер аз болды. 5-6 еллік Ростовта анды хәл болды. Нешіктір стадионға саранчалар ішіп кіріп, полиция вәкелдерінің шыл саранчаны қуып еруі түрінде хабарлар болды. Мен қаса стадионларда бірінші ретте саранча қорқынышты көл. Стадиондағы жанатарларының именлігі һәм тәртібі есепке алынырға тиіш. Америкада 1994 жылда болған чемпионатына қатерлі мұнда саранша өрші қорқынышы бар еді. Үстәуіне бек қызу еді. Бары бір футбол қырына зиян келген шырақлар болмады. Футбол бойынша чемпионат Россияның 11 шәһәрінде шул есептен Қазанда өзашақ ұйыштыру комитеті саранчадан қорқыныш көрмей.
Біз бұл білдіруіні бірні қадары ғажеплену білен қабыл еттік. Стадионларға саранша қорқыныш тудырмай. Біз маңа аша яру деп қарайбыз. Қуазан халқыда рәхәтләніп күлді көресін трибунада саранша қуып отыруларын көз алдына кетірділер. Это серьезно, что ли? Не серьезно. Ну, вроде не 1 апреля вот сейчас. Енді ялик тут кім шығарған мені? Куркмасынар, рахатанып шлесенер, мотультик досасынар, барда ебет болыр. Шануын ишанмым, но киев билетлар олды. Поэтому расстроить, если не будет. Посеять новую. Ну ничего, самое главное, чтобы футбол был замечательный, чтобы наша сборная что-нибудь сделала в этом году, да? Главное, чтобы наша сборная не испортила. А все будет хорошо остальное. Қозандағы стадионға ғана түгіл, Татарстан қырларына да янами саранша 2010 жылдағы құрылықтан соң ел ете. Мы ожидаем, где-то... Біз саранчаны республикада 2020 жылдарға ғана болыр деп ойлайбыз. 10 жылға бір үрші бала. Алайда күн бик ісі болғанда ғана. Ол өзгеуде ауырлығынан да көбірек ашы тұрған бежек. Егер енді келіп жетсе, футбол қырындағы газон шеттен қойтарылған деп тұрмас. Футбол жанатары болсағына енді. Гүлнәс Ефединова, Андерсен Тальцев, Яңа ғасыр каналы. Сүт сауы аз, бош санарда кимеген Шестай районының Яушырме ауылы халқы фермаларда бұшаса бүтінлей ішсіз қолабыз деп біршылап. Неге шынды шеккә келіп жеткенлер? Ертеге кешкі алтыда туған жер тапшырында қарағыз. Шын әтей шынды бұла. Мамадыштан әтейлер Совет Рейсі Айра Шакиров турындағы ролик социаль шілтерлерді күннен күн популярлаша. Біздің елді Россия геройлары ватаны деген мақсус проект бар. Хоккейші Александр Овечкин ұйыштырған Путин командасы қаракатында тұрушылар фидақар қызметі білен тонылған кішілер турында роликлар әзірлей. Олар Айра Шакировның әтейлер клубын башлап еруін біліп ола хәм оны да түшірі. Бүгінгі күн герой турында Лейсан Сабирова. Герой болып тумайлар, іш көрсетіп герой болалар. Айрат Шакиров әтейлер клубын ұйыштырушы, Мамадышта туған һәм яши. Шушы екі күнде ол интернет йылдызы болды. Россия геройлар ватаны деп аталған махсус видео проектның яңа ролигі оңа бағышланған. Айрат Шакировны илде біріншілерден болып әтейлер клубын ұйыштырған кіші боларак білелер. Бір күнге болса да, ота тәрбиесін беруіне мақсат ете ол. Узі де 10 яшты әттейсіз қола. Қазір 2 бала атасы. Райондағы езілеген баланы дұслары біл ердемі білен күн күріш үшлеріне ирәті. Балық қалып бара, ұтын яра, қар кірей, машина ремонтлай, ердем күрсәту, ұлларыны, кішілеріні қырмәтлі өкібік шын ир егіт сифатларына түшіндіре. Көбірек әнді ролі бар болса, көбірек аудитория күрсе, қойсыздыр мұна елдерді, қойсыздыр шәхерлерді, мұнды мұна әкдер сайтлары, Айрат Рифнурович Шакиров, учитель школы-интерната, председатель Совета отцов Мамадышского района. Тәжірибелі, актив, тіплі фикірлі Айрат Шакиров біздің телеканалда ТНВ объективында зұр ғойля проектында да түлеп қотнашты. Я знаю, что вы очень много и серьезно работаете с приютом. Сіздің райондағы балалар юрты біленді тұғыз ішілі өгізіне, ердәм еті өгізіне білем. Оңышылар тілім сізге. Мұңар шәкулына қодак, шүкіш тұтып қорамаған малайлар оның ердәмі білен енді құл арасына кірі. Ең мүхімі, шын ерләші қорар қалу өтірге ерәнсінлер дей Айрат Шакиров. Бұдым үшті онаш проект өйдет бұлмасы. Шынанда бір мәктептен башланған үш бүтін республикаға үрнәк болды. Қазір ондай клублар көпшілік районарда үшілі. Әбу ролик оша Айрат Шакиров Россияның хәуәскер батыры деп тоналды. Лейсан Сабирова, Яңа ғасыр каналы. Опера сүйушілер үшін елінің түп вақиғасы бүгін Қазанда Шаляпин фестивалі ашылды. Жузеппе Вердінің Набукко премьерасы білен. Оны хабаршы біз Нияз Рахман да қарай, қазір ол өзінің хис кешірушілерін турыдан тура эфирда жеткірге деп файыға шықты. Нияз, бірінші күн нендей тәсірлер қолдыра фестивалінің программасы турында нелер біле алдың? Шаляпин фестивалі енді бі 36-шы топқыр өткерілі, шуынысын әтерге кер Қанылған яқташыбыз туыға бұл 145 ел, демек әлі бөзіне көрі бір юбилейді. Енді бүгінгі фестиваль, бұлғы фестиваль деп әйтік, Джузеппе Вердіні танылған Набукко операсы білен башланып кетті. Хәм енді береді төп партиядарды біздің Германиядан шоқырылған Борис Тасенко, хәм Беларусь Мелдезур театрынан келген Андрей Валентей башқара. Жуайық бүгін береді Мұсы Жәлесімендегі опера һәм балет театрында башқа танылған юлдызларын да көруге мүмкін. Әйдегіз қазіргі уақытта мына көріп кетейік. Набукко операсының да операсындағы қойбір мезгілдерді нейінде екен ол қам нешік тамашашыларыны жәлі біті. Құрыл
Набук кооперасында иртегеде кабатлап курсатешекләр. Инде фестивальның өзіне килгенде береде барлыға 10 спектакль һәм 2 гала-концерт тәкъдим ителешек. Әлбәттә инде тамашачыларны беренче чиратта берегә килгән төрле опера йолдызлары кызыксындыра. Шунысын әйтергә кирәк, аларның саннары шактый күп. Береде Америка Кушма штатлары, БДБ, Европа һәм Азия илләреннән барлыға 50-гә якын опера башкаручылары җыелган. Һәм инде тамашачылар шуларны күрергә дип бүгенге көндә Казанга җыелдылар. Әмендәдегіз, томашашылар фикерді тыңлап, ұзы ғалы, олар нендей рәхкейсілер хам эмоциялар артынан театрға келген екен. Біз мен әбу Набуккадың әпелі бік көп тапқы қаладығы енді. Хамен, әл қайшан келебіз бұ операға бірі нәрсе яңаны іштір үшін. Әл вақыт нәрсе де болса яңа болар. Это одна из лучших опер в Эрде. Очень хорошо поставлены. Мы много наслышаны о Шаляпинском фестивале, поэтому решили посетить именно сегодняшнюю первую оперу. Много о ней слышали, о том, что была постановка в 2003 году, и сейчас какое-то новое прочтение. Опера сүйүүчүлөр үчүн албетт инде Шаляпин фестивалі бул зур бөлөк, чүнки хатта кой бирөөлөр өздөрүнүн жолдорун махсус такына шушу күндөргө туура кетирип алалар, хам инде Казанга келелер. Бу минутларда Набукко давам ите, хам инде Айгүл, мен финал арияларын тыңларга ашыгам, хам инде сөзүн сенге тапшырам. Рахмат, Нияз. Опера һәм балет театрында Шаляпин фестивалі ашылышында биздин хабарчыбыз Нияз Рахман иштеди. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер компаниясе. Аш бүлмәсе һәм шкаф купыга заказ бирсәгез, Данил Мастер 20% ташлама бүләк итә. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якынча башта кар явачак, 6 градуска кадәр салкын. Кышның соңгы айы салкын көннәр белән башланып китсә дә, җомга көнне температура бераз күтәрелә, төн якынча башта да 10 градуска кадәр салкын. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Менделе, Менделеевскида болытлы һава, урыны белән кар явуы көтелә. Атна ахырында җил көчәя, температура күтәрелә, яуын-төшемнәр арта. Ә җомга көнне төньяк көнбатышта һава шартлары әллә ни үзгәрми, көн болытлы һәм карлы булачак. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Шепрәлдә шулай ук яуын-төшемнәр көтелә. 11 градуска кадәр салкын. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда төнлә дә, көндез дә кар явачак. Температура -7 градус. Кышның соңгы айы февраль суык көннәре белән хакимлек итә. Салкыннарда калган канатлы дусларыбызны онытмыйча, аларга ярдәм итеп, һәр көнебезне игелекле гамәлләр белән матурласак иде. Баш калабыз Казанда алмашынучан болытлы һава көтелә. Урыны белән көчле кар явачак. Температура -14 градус. Көньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы тирекмеш баганасының 758 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 83%. Юлда бозлауклар көтелә, мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.